Мен шексіз армандауды анамнан үйрендім. Анамның мен ес білгелі айтатын сөзі: аяққа кроссовка киіп алып, арқаға бір рюкзакты арқалап алып, әлем аралағанға не жетсін? Иә, дәл осылай айтып өсірді. Әлемнің керемет екенін ұғындырып, сол жақты көруге деген желанием осы анамның сөздерінен бастау алған. Анамның шетелге саяхат деген арманы күйеуі деп, балалары деп ұмыт қалды. Қазір, міне, жасы 60-қа келсе де, әлемді шарлап жүр. Ес білгелі анамның барлық балалары анамызды шетелге шығарсақ деп армандадық. Анашымның осылай жарқырап шетел аралап жүргенін көрген біз, балалары, қуаныштан көзімізге жас алудамыз. Аллаға шүкір, анамыздың разылығын алып, жұмақтың кілтіне қол жеткізгендей сезімдеміз. Ер жеттім, міне, балам, саған енді тіреу болам. Маған керегі көздерің қойшы мыңдаған. Аяулы менің анам, жүрегі алаңдаған, осындай менің анам.